Шарық Ирина. Қайырлы кеш. Ирина, енді басшылар шетінен ұсталып жатқан Экспо 2017 ұлттық компаниясына қатысты қандай да бір жаңа деректер бар ма? Иә, бүгін ғана өз қызметін асыра пайдаланып, бөтеннің мүлкін бірнеше мәрте пайдаланды деп айып тағылған экс-басшының да жеке мүлкіне бұғау салынды. Ирина, жалпы жемқорлық биліктегі бюрократия деген диагнозбен басқа елдерде қалай күреседі? Мәселен, Одесса губернаторының тәсілінен тәлім алуға болатын сыңайлы. Сондай-ақ жақын күндері бізде қай шенді ұсталып, қайсы мазақ қайналған бақылап көрген едім. Нәтижесін сөзің шыны керектен көрейік. Это называется рэкет, дорогой мой. А какая функциональ? Где бандитизм? Это функциональная обязанность прокуратуры? Нет, это называется бандитизм рэкет. Осы аптада прокуратура өкілдерімен кездескен Украинаның Одесса облысының губернаторы Михаил Саакашвили қоғамның жегі орта жемқорлыққа қарсы ресми түрде соғыс жариялады. Жариялап қана қойған жоқ, оған сол заңсыздықпен күресуі тиіс органның да қатысы барын ашық айтты. Бұған дейін Грузияны басқарып мемлекеттік құрылымда батыл қадамдарымен есте қалған Саакашвили Одессада бірқатар әлеуметтік тәжірибелерді іске қоспақшы. Мәселен, 2,5 миллион халқы бар Украинаның Одесса облысындағы 800-дей мемлекеттік қызметкерді 50-ге дейін қысқартуды қолға алды. Тәжірибелі саясаткер елдегі бюрократиямен шындап күреспек ниетте. Те люди освобождены от бессердечного отношения со стороны бюрократии, бюрократического давления, чиновников. Те будут легко вести бизнес, а не так, как сейчас. Бұл ретте губернатор 8 миллиондық халқы бар Нью-Йорк қаласының мэриясын мысалға келтірді. Мәселен, 2010 жылдары Блумберг басқарып тұрғанда Нью-Йорк әкімдігінде 41 қызметкер жұмыс жасапты. Сондай ақ Саакашвили Одесса милициясының бастығы етіп кезінде өзімен бірге Грузия полициясын реформалаған адамды тағайындады. Және ол басшыны көшемен базардағы қарапайым адамдардың ортасына апарып, сенің бастығың мен емес, мына халық деп таныстырды. Ал біздің шенділер халқына қаншалықты жақын, жалпы әкім деген кім? Халықтың атынан сөйлейтін, жаңағы халықтың қамын ойлайтын ең бірінші орында лауазымды тұлға. Әкім деген халықтың жағдайын шешетін сенімді адамы. Расында да бәріміздің ұғымызды әкім деген лауазымның қызметі осындай. Шенді атаулыға тұтастай қара жабудан аулақпыз. Бірақ әкімдеріміз аталған қызметін лайықты атқаралып жүрме. Мәселен, жақында ғана Қарағанды облысына қарасты Нұра ауданының тұрғындары аудан әкімі орынбасарының үстінен шағым түсірген. Бұл туралы бізге бейне материалды бірінші республикалық жемқорлыққа қарсы күрес медиа орталығының мамандары жеткізді. Белгілі болғандай, жер телімдерін жалға беру бойынша байқау комиссиясының төрағасы жергілікті тұрғындардан пара ретінде бір бие алып, уәдесін орындамаған көрінеді. 24 наурызда мен шағым жаздым. Содан кейін жауапты мекеме қызметкерлері осы іспен айналса бастады. Жапанып қазіл деп айттым. Сен бір ғана жылқымен аз беріпсің. Әр әкімнің орынбасарына бергеніңде бұлай болмас беді деп. Параны малмен алған Хаким Беков есімді шенді шағымданушыға биенің ақшасын, яғни 350 мың теңгенің қайтарып жатқан кезінде қолға түсті. По факту мошеннических действий при распределении земельных участков сельхозназначения на территории Нуринского района по признакам уголовного правонарушения, предусмотренным под пунктом 2 частью 3 статьи 190 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Таяуда ғана үстіне қылмыстығы қозғалған Ақтөбе облысы депутатының үйінен табылған ақшаға әлі күнге тілі келмей жүргендер көп. Тіпті ақшасын айтын арнайы машинаның өзі әлгі қомақты соманы 5 сағат бойы санапты. Мұндай сома түсінуде кірмейтіндер үшін атын атап түсіністігі тек депутаттың үйінен табылған ақша. 82 мың теңге, 1 миллион 800 мың доллар, 333 миллион теңге, 2 миллион 970 мың теңге, 299 мың 500 евро, 1 миллион 645 мың доллар, 1 миллион 323 мың евро, 3 миллион 850 мың теңге, 326 мың 300 рубль, 220 дирхам, 8 гривен. Саакашвили күресті күшейткен бюрократия оңтүстік Қазақстан облысында айналып өтпеген. Сарағаш ауданы Жаскешу ауылындағы Шәмші Қалдаяқов көшесінің әкімнің әкесінің есіміне ауыстырылатыны ел арасында шу туғызған еді. Бұл туралы аудандық газетте хабарландыру беріліпті. Бір қызығы, ауылға арнайы барып жергілікті тұрғындармен тілдесіп қайтқан тілшілер жағасын ұстап қайтқан еді. Өйткені Шәмшінің кім екенін білмейтіндер бар екен онда. Есесіне ауыл имамы Шәмшіден гөрі әкімнің әкесін әспеттеп отыр. Шәмшінің кім екенін танимыз, ел біледі ғой халық. Әзір егеменді елдің азаматы болған екен, елдің ішінен елдің көрсеткен азамат, сол әрі атты өзгертуге хақысы бар. Чики-чики, you're my mind, чики-чики, all the time.
Ал шалқарлық шенді осы әнді жиі тыңдаған сыңайлы мемлекеттік қызметкер журналистке жауабын әндегідей беремін деп басы дауға қалды. Ақша бөлінген жағдайда мұрын ауыша жатып істейміз бәріндеміз. Шалқар чеки-чеки ол, әңгіме бұзау-бұзау тайық. Бас бармағын көрсетіп сұхбат берген шенеуніктің тәртібін жиналысқа салған Ақтөбе облыстық тәртіптік кеңесі болса, шенеунік жарты жыл ішінде көпшілік алдында тағы да абайсыз сөйлеп, ерсі қылықтанса, лауазымынан босатылатын ескертті. Ал осы аптада баласы апат жасағыш Үсеновтің үлкенінің үстінен іс қозғалды. Халықаралық көрменің құрылысына жауапты Қажымұрат Үсенов қазір үй қамақта. Күні кеше ғана экспоның экс-басшысы Талғат Ермегияевқа да аса ірі көлемде бюджет қарызын жымқырды деген айып тағылды. Ал бүгін Астана қалалық соты Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы басқармасының бұрынғы төрағасы Талғат Ермегияевтің мүлкін бұғаттау туралы өтінімді қанағаттандырды. Шенділері шетінен қамауға алынып жатқан елге Саакашвили секілді шенеунік керек пе? Ал әзірге біздің елдің есінде жақсы атымен қалған әкімдер саны санаулы ғана. Тасмағанбетов. Да? Енді бұл шынменде Тасмағанбетов кезінде қала, біздің Алматы қаласы әсіресе өте гүлденді. Саакашвилидің Одесса әкімдігіндегі 800 қызметкерді 50-ге дейін қысқартатынын айттық. Ал 1,5 миллион халқы бар Алматы әкімдігінде нақты қанша қызметкер жұмыс істейтінін ешкім білмейді. Өйткені әкімдіктегілер бұл мәліметті Алматы қаласы бойынша мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттік біледі десе, ондағылар есептеп үлгермегенін айтады. Өйткені осы оңтайландыру әдісі енді жүрмек көрінеді. Әзірге бізге белгілісі Алматы әкімінің 5 орынбасары бар, және мұнда 14 бөлім, 25 басқарма және 9 департамент жұмыс істейді екен. Оған Алматыдағы 8 аудандық әкімдікті тағы қосыңыз. Жемқорлық бізде жұқпалы ауруға айналды. Бір ошағы табылса, сол жерден жұқпалы дерт жабысқан бірнешеуі бірден шығады. Ал оның емі әлдекімдердің түрмеге қамалуымен тәмамдалса жақсы. Бірақ алушы бар жерде, беруші де бар ғой. Оған алушы мен берушінің арасында жүретін делдалды да қосыңыз. Түсінген адамға Саакашвилидің сөзінің түбінде қасқырға қой бақтырғанымыз қалай деген сауал тұрды. Ендеше анау алыс ауылдардағы жаман жолда жамай бермей, жаңа жолдың жасалып өркениетті қарапайым ғана бір түрі ауыз судың тартылу үшін Грузиядан әкім алдырамыз ба? Қазақстанда қаншама азаматты жұмыспен қамтамасыз етіп отырған кәсіпкерлерге шенділер тарапынан қандай қолдау көрсетіліп жатыр? Немесе қарапайым халықтың мұң мұқтажын әкімдер тыңдап жүр ме? Ал сіздердің әкімдеріңіз қандай? Айтарыңыз болса, біздің редакцияға хабарласыңыз көрермен. Эфирде кездесейік. Бүгінгі айтпағым осы.